Елордада Астана Вайлин 8-ші халықаралық скрипкашылар байқауының жабылу салтанаты өтті. Түрлі елдерден келген талантлар Бах, Паганини, Винявский, Мендельсон, Чайковский сынды композиторлардың классикалық музыка жауқарларына айналған шығармаларын орындады. Өнерпаздардың шеберлігін Қазақстанның халық артисі Айман Мұсақожаева бастаған қазылар алқасы бағалады. Сегодня завершается наш конкурс. Бүгін біздің байқа өз мәресіне жетеді. Жеңімпаздар анықталып, марапаттар табысталады. Әрине, бұл байқа өзінің бас жүлдесімен белгілі. Мәселен, Мәскеу филармониясының скрипкашысы Милюков осы конкурста гран-приді еншілеген болатын. Кейін ол әлемге әйгілі байқаулардың да жеңімпазы атанды. Байқауға 10 мен 28 жас аралығындағы өнерпаздар қатысты. Биылғы жарыста Гран-при Мәскеу консерваториясының студенті, КСРО халық артисі Эдуард Грачтың шәкірті Агафья Григорьеваға бұйырған. Үлкендер тобында бірінші орынды Анастасия Мартынова мен Ангелина Гвоздарева өзара бөлісті. Ал кіші топ қатысушылары арасында Маргарита Афанасьева мен Амина Ахметжанова жеңімпаз атанды. Бас жүлдені алған Маргарита Афанасьева мен Амин Ахметжанова енді әйгілі Карнеги Холда өнер көрсетеді. Оларға Карнеги Холда өнер көрсету мүмкіндігін Америкалық Global Art Partnership ұйымы беріп отыр. Сондай-ақ Маргарита Америкалық шебердің скрипкасын сыйға алды. Екінші орынды Керімбаева, Аида Абдықаева Мария мен Тұяқбаева Айсара алды. Олар қаржылай сыйлықпен марапатталып, біздің концерттерде өнер көрсету мүмкіндігіне ие болды. Ал үшінші орын Дүйсенбаева Әселге бұйырды. Ол да өте талантты қыз. Жалпы барлық қатысушылар дарынды. Және олардың мансабы дәл осы керемет байқаудан басталса екен деп тілеймін. Не просто оркестр ұжымы өзінің үшінші концерттік маусымын ашты. Оркестр «Гарри Поттер» және «Кариб теңізінің қарақшылары» фильмдеріндегі саундтректерден тұратын көпшіліктің көзайымына айналған бағдарламасын ұсынды. Очень много людей любят саундтрек музыку. Саундтректерді көптеген адамдар сүйіп тыңдайды, бірақ олардың қалай орындалатынын, бастысы кім орындайтынын барлығы біле бермейді. Біздің концертте кинофильмдерден музыка шырқалатынын біліп келетін адамдар симфониялық оркестрдің осыншалықты мүмкіндіктері бар екенін көріп, қатты таңғалып жатады. Симфониялық оркестр мен хордың өнер көрсетуі кезінде кинолендалардан үзінділер ұсынылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл тәсіл көрермен қауымның ерекше атмосфераға енуіне мүмкіндік береді. Не просто оркестр ұжымы бұған дейін Алматы, Қарағанды және Бішкек қалаларында бірнеше концерт өткізген. Республикалық үміт әуесқой студенттік театрлар фестивалінің жеңімпаздары белгілі болды. Мәдени шараға еліміздің түрлі аймақтарынан келген шығармашылық ұжымдар қатысты. Все ребята молодцы. Қатысушылардың барлығы жақсы дайындалған. Олар өз қойылымдарында өте өзекті, терең мағыналы тақырыптарды қозғаған. Тіпті моноспектакль ұсынғандары болды. Қазақстанда моноспектакль қоятындар қазіргі таңда жоқтың қасы деуге болады. Фестивальге ұжымдар Павлодар, Алматы, Атырау және Тараз қалаларынан келді. Ақжелкен жастар театры байқаудың жеңімпазы болып танылды. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің ұжымы Шыңғыс Айтматовтың шығармасы негізінде қойылған Жәмилә спектаклін ұсынды. Біздің бұл фестивальға келген қойылымымыз, спектакліміз Шыңғыс Айтматовтың Жәмилә спектакліне келдік. Мен сондағы басты рөл Даниярды сомдадым. Сол маған жат образ болғаннан кейін бұл образға кіру сәл қиындықтар туғызды, бірақ өзімнің ойымдағыдай алып шықтым деп ойлаймын. Әділ қазылар алқасы Ақжелкен театр актерлерінің орындаушылық шеберлігін, жақсы таңдалған қойылым мен оның біртұтастығын жоғары бағалаған. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 2 қараша күні Семей қаласындағы Абай атындағы музыкалы драма театрында «Ғашықтар хикаясы» қойылымы өтеді. 3 қараша күні Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында «Ромео мен Джульетта» спектаклі ұсынылады. 3 қараша күні «Бункер артпанасында» чудо спектаклі өтеді.